Ақмола облысындағы кәсіпорын Иранға 500 тонна сиыр етін экспорттайтын болды. Алғашқы партиясы қазір жөнелтілуге дайын. Импорттаушы елдің ет экспортына қойған арнайы талабы да бар. Олардың орындалуын арнайы жіберілген өкіл қадағалайды. Оңғар 60% толықтырып айтады. Ирандықтардың қойған басты талабы малды мұсылман шарттарына сай сою. Ал бұл кәсіпорын онсызда халал ет өнімдерін шығарумен айналысады. Заманауи технологиялардың арқасында ірі қараны шамамен 15-20 минутта толық сойып болады. Бірінші шарт басы денесі қыблаға қарау керек. Содан кейін бауыздайтын адам мұсылман болу керек. Төрт тамарын кескеннен кейін сол етті біз жиаламыз мұсылмандарға зам бойынша, дін заны бойынша рұқсат беріледі. Ет екі күн тоңазытқышта мұздатылғаннан кейін сүйегінен ет асадырлады. Бұл жерде де тазалықты сақтауға барынша көңіл бөліне. Әріптестеріміздің талаптарын орындау бізге аса қиынға соғып жатқан жоқ. Әзірге келісім шарт 500 тонна сиыр етіне жасалды. Егер осы жолы сенімдерін ақтасақ, болашақта сұраныстың артатынына күмәніміз жоқ. Соңғы кезеңде ет арнайы қаптамаға салынады. Оның ішіндегі ауа толық шығарылып, вакуум жасалады. Бұл еттің алыс жолда бөлініп кетпеуін қамтамасыз етеді. Мінекей дайын ет. Болашақта бұл Иранға аттанады. Кәсіпорын болашақта дәл осындай етті Біріккен Араб Әмірліктері мен Қытайға да экспорттауды жоспарлап отыр. Оңғар 60%, Бахтияр Омаров, Қазақстан, ұлттық телеарнасы.